Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы тиімсіз және консервативті басқару мемлекет иелігінен дұрыс ойластырылмай шығару салдарынан бүгінде күнін әрең көріп отыр. Бүгінде Қазақстан темір жолы өз міндеттемелерін толық төлеуге қабілеті жоқ және кредиттік тәуекелдің қызыл аймағында тұр. Оның борышы 2024 жылдың басында 2,9 триллион теңгені құрады және әлі де өсуде. Жалпы борыштың 45% немесе 1,3 триллион теңгесі бұрын алынған борыштық міндеттемелерді қайта қаржыландыруға бағытталған. Егер түбегейлі өзгеріс жасалмаса, Қазақстан темір жолы компаниясы дефолтқа ұшырайды деп мәлімдеді жоғары аудиторлық палата басшысы Алихан Смаилов. Көлік қатынастарына қатысты есеп мәжілістің жалпы отырысында тыңдалды. Жоғары аудиторлық палатаның Қазақстан темір жолы компаниясына қатысты есебі көңіл қоншытпайды. Соңғы 4 жылда темір жол саласын дамытуға шамамен 2 триллион теңге, соның ішінде бюджет қаражаты есебінен 332 миллиард теңге жұмсалған. Алайда қыруар қаржыны компания дұрыс игермеген. Темір жол желілері, локомотивтер, вагондар әбден тозған, дейді Алихан Смаилов. Өткен жылдың өзінде жолаушылар пойыздарының кешігу 412 сағатты құрады. Немесе 2022 жылмен салыстырғанда 5 есеге өскен. Смаиловтың айтуынша, бүгінде Қазақстан темір жолының халі мүшкіл. Кезінде өзін өзі қамтамасыз еткен компания тиімсіз және консервативті басқару, мемлекет иелігінен дұрыс ойластырылмай шығару салдарынан бүгінде әрең күн көруде. Барлық табысы жоғары қызметтер меншік компанияларының қолына берілген. КТЖ өз міндеттемелерін толық төлеуге қабілеті жоқ және кредиттік тәуекелдің қызыл аймағында тұр. Оның борышы 24 жылдың басында 2,9 триллион теңгені құрады және әлі де өсуде. Жалпы борыштың 45% немесе 1,3 триллион теңгесі бұрын алынған борыштық міндеттемелерді қайта қаржыландыруға бағытталған. Активтердің жай-күйінің нашарлауы, борыштардың өсуі және оларды уақытылы қайтарудың мүмкіндігі болмауы басқарудағы түбегейлі өзгерістерсіз КТЖ-ні дефолтқа ұшыратады. КТЖ-нің айналасындағы делдалдар пайдаға кенеліп отыр. Сатып алынатын тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің құны 80 миллиард теңгеден асып кеткен. Тізе берсе, Қазақстан темір жолына қатысты былықтар көп. Жемқорлық жайлаған сала деп отыр депутаттар. Алайда мәжілісте мәселесі қаралып жатқан Қазақстан темір жол компаниясының басшысы Нұрлан Сауранбаев төбе көрсетпеді. Оның бұл жиынға орынбасарын жібергені депутат Жаңбыршының ашуын тудырды. Сауранбаевтен кім ол? Неге келмейді мында? Өмірі келген емес, осы мен парламентте 3 жыл болды жұмыс жасап жүрген. Қайта-қайта осы мәселе көтеріледі, Сауранбаев келмейді. Кім ол сол? Не алған адам ол? Өмірі бойы сол жемқорлықтың бәрі былығып жатыр КТЖ. Ол мына жерге келіп жауап бермейді. Орынбасарларын жібереді. Біздің теміржолшылардың қазір өмір сүріп жатқан бүткілерін қараңыздар. 19-шы ғасырдағы бүткілер, 20-шы ғасыр емес, 19-шы ғасырдағы бүткілер. Ұят емес пе? Бір рет те президент КТЖ-ның елмен барып кездескен жоқ. Теміржолшылармен кездескен жоқ. Олардың мәселесі тыңдаған жоқ. Қаншама ереуілдер болып жатыр. Біреуіне де барған жоқ. Не алған адам ол? Кім соншама ол? Бас аудитордың есебіне оралсақ, 2020-2023 жылдары Қазақстан темір жолы жүк айналымының 73% өзіндік құнынан төмен тарифтермен тасымалданған. Реттелетін тарифтер бойынша шығындар 9-7 миллиард теңгені құрады. Оның жартысынан астамы экспорт. Бұл ретте экспортқа арналған реттелетін тарифтердің деңгейі республика ішінде әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларын тасымалдау тарифтерінен төмен болды. Сондай-ақ Смайловтың мәліметінше жүк транзиті туралы толық мәлімет жоқ. Статистикалық деректер нақты жағдайға сәйкес келмейді. Сондықтан қабылданып жатқан шаралар вагон және локомотив паркін жаңартумен, сондай-ақ Қазақстанның шығысы мен оңтүстігінде жекелеген жолдар салумен ғана шектелуде. Магистралдық желілер түбегейлі қайта жаңартылмайды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.